қазақстандағы автожол саласының интеллектуалды жүйесін дамытуға 25 миллиард теңге жеке инвестиция тартылады бүгін үкімет үйінде премьер министр асқар маминнің қатысуымен қазавтожол шетелдік компания және қазақстандық консорциум арасында инвестициялық шартқа қол қойылды шартқа сәйкес консорциум республикалық маңыздағы 11 бір мың жолға төлемақы алу жүйесін енгізуді жүзеге асырады төлемақы алу жүйесі шлагбаумсыз ашық болады бұл жоба 500 ден астам жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік бермек